Эй, ассалаумағалейкум достар, сіздермен бүгін Челзи арнасы. Я достар, біздер дейтін бүгін 5 досқа пиар дейтін видеоны шығармақшымыз. Ол үшін достар, сендерге көп-көп рахмет. Мен 200 подписчик болдым, мә достар. Мен бұған басында жете алмаймын деп ойлап едім. Бұның бәрі енді сендердің арқаларында. Енді достар, мен бүгін 5 досыма, 5 подписчигіме пиар жасамақшымын. Енді бұны подписчигім деп айта алмаймын. Енді бұны білесіздер, басында Майнкрафт түсіріп жүріп GTA кетіп қалған адам. Әрине, because keys. Ошын достар, мына Қайрат болма адам болдым. Кеше шығады деп жатқан видеосының толық нұсқасы осы because keys'де. Я достар, осыған тіркеліп, Жеңіс повязала дегенді, ошын сол осы видеосын көріп кетіңіздер достар. Ендеше екінші адамға. Мінекей достар, біздің екінші адамымыз Элзи. Ошын достар, бұның алдына шыны қойса, менің каналымның аты шығады, яғни Челзи. Я бұл балада 12 подписчик екен, 20 подписчик, 30 подписчик. Общем достар, осы баланы көтеріп ары қарай дамытып алып кетейік достар. Жақын арада видео салуы мүмкін, өзім үміттенемін солай. Я енді достар, 30-20 подписчикке осы баланы жеткізіп, ары қарай дамуына көмектесейік. Ал ендеше үшінші адамға кет. Достар, біздің үшінші адам Арсенчик. Общем достар, осы балаға тіркелейік. Я мен алдында осы балаға бір рет па, екі рет па пиар жасаған болатынмын. Я енді достар, осы бала маған 13 коммент, 11 лайк басқан үшін дейтін. Мықты подписчик, 17 подписчик екен. Енді осыны 40-қа жеткізейік достар. Енді осыны ары қарай дамытайық. Енше. Мінекей достар, біздің төртінші адамымыз Челзи YouTube. 57 подписчик екен, 60 подписчикке, 70 подписчикке жеткізейік. Я достар, 17 коммент, 15 лайк басқан, мені бұрыннан бері қолдап келе жатқан бала. Ошын мықты-мықты видеолар салады, ошын топ қой, топ. Я енді осы баланы ерекше жақсы көремін, ошын менің любимый подписчигім. Я енді достар, 70-80-ге жеткізейік, алдында маған айтқан болатын ғой. Пиар жасап берші деп, енді я жасап беріп жатырмын. Өйстіп каналына кіріп достар, әр видеосына лайктарыңды басып кетіңдер. Мен бұл балаға тіркеліп қойғанмын. Давай достар, міне 60 бот смело деп тұр екен, осы 60-тан асырып бір қуантып қояйық достар. Я енді сендерге сенемін. Давайте ендеше 5-ші адам. Достар, 5-ші адамымыз әрине бұл мен. Я достар, менің арнама тіркелмегендер көп екен. Яғни достар, 46%, ал қалған 56%-ы басқа тіркелгендер. Ошын достар, жаңағы 46 бет, 44 бет тіркелмеген адамдар маған тіркеліп, ошын мені ары қарай 300-ге дамытып, ары қарай осы каналымызды алып кетейік достар. Я енді мінекей 10:30, сағат 10:30-да енді видео түсіріп отырмын енді. Я достар, тіркеліп, лайк басып, қолдап кетіңдер достар. Осы жаңа мен көрсеткен адамдарды, яғни өзім, жаңа басқа да балдарды қолдап, лайк басып, шәмәлі алға тартып, олардың ютубер болған деген мақсаттарына жеткізгенше достар, сендермен болған Челзи арнасы. Барлықтарыңа пока-пока. Чао.